что ж, Максат, пожелаем абитуриентам удачи и будем надеяться, что тестирование пройдет честно. Арине, тілектерге сәтілік тілейміз. Құрмет көрмен, бүгінгі күннің бұдан өзге де айтылмаған жаңалықтары аз емес. Қарап көріңіз, өкінбейсіз. Қорқынышты болжам жасаған көріпкелдерге сену керек пе? Көріпкел қасиет маған айтылып тұрғаны, мына бұлақты салмасын, мынаны құртпасын. Күніне 40 мың көлік өтетін үлкен Алматы айналма жолы қандай қасиетті бұлақтың үстіне салынбақ? Проектін сызған жігіттердің өздеріне өз қайтып кетеді. Одан кейін ол бұл жерден өткен жолдан қаншама авария болатын болады. Емшілер қара жол қанға бөгеді деп қай елді мекеннің тұсын айтып отыр. Мемлекет мұны ескере ме? Оны өзгерту ешқандай мүмкіншіліктер жоқ. Миллиардтарға туған күнін тойлап, әр аймақтан қымбат сыйлықтар қабылдаған Астананың шарапатын қасындағы ауылдар сезіне ме? Панос ішке деді, басқа қылады. Сол жағдаймен жүр қазір, елдің бәрі ауырып. Елордалықтар су ішкенде, маңындағы ауылдар у іше ме? Тындырып барып, саяқ жуғанға кейде су жоқ көзде адамда ішпеді. Астананың түбінде өгейдің күнін кешкен қанша ауыл бар? Дәрігерлер қандай ауруға шалдыққандардың статусын мүгедектікке ауыстырмайды. Мен сонда өз еркіммен қозғала алмай жүріп, қалай жұмыс істей аламын? Қандай табысқа күн көруім керек? Еңбекке жарамсыз елдер енді не істейді? Сараптама өткізіліп, дәрігерлер шешім шығарған. Дәрігерлер инсультқа шалдыққандарды шынымен жазылып кетеді деп ойлайды ма? Әкімдер қалай байы, жер саты бақшаға құныққан екі әкімге қандай өкім шықты? Өмір бойына айыра отырып, 10 миллион 500 мың теңге айыппұл салынған. Өмір бойына деген жазар қалайтында екі шенеунік соншама қанша жерді саудаға салған? Көріпкелдер қорқынышты болжам жасап жатыр. Жақында ғана құрылысы басталған үлкен Алматы айналма жолы қанды жолға айналуы мүмкін деп. Жоба бойынша күрін жол Әлмерек баба кесенесі маңындағы емдік қасиеткейе бұлақты басып өтеді екен. Емшілер егер мұнда жол түссе, қан жоса көлік апаттары болады деп қорқытады. Жалпы Ирина, көріпкелдерге сенесің бе? Ну, Максат, я думаю, что люди со сверхспособностями существуют, но их очень мало. Көріпкелдерге сену керек пе? Мемлекет бұны ескере ме? Қара жол қанға бөгеді деп олар қай елді мекеннің тұсын айтып отыр. Тілшімізді тыңдап көрейікші. Жалтай Бекетбаева француз неміс тілдерінің мұғалімі, бірақ 20 жылдан бері шәкірт тәрбиесін қойып, әулие бабалардың басын аралап, адам емдейді. Оның айтуынша осы бұлақтың түбінде кезінде әулие Әлмерек бабаның өзі отырып, науқастарды дертінен айықтырып отырған. Өзін аққу дейтін емші жер астынан шығып жатқан судың құдіретіне талай рет көзім жетті деп, адам сенгісіз ғажайыптарды айтады. Ген бұл бұлақтан бір баланы әкелген семейден 15 жасар, туылғаннан бер аллергия терісі қалмай, қаны шығып отырған, терісін сұрып тастағандай комплексоваться етіп қалған бала. Мен оны көре салып, мамасы мұғалім екен, врачтардан жазылмаса, жүр мен сені апарам деп әкеліп, баласын осы суға түсіріп, ол жазылды. Бүгінде Әлмерек баба кесенесі мен оның маңындағы бұлақтарға тәу ету үшін балаға зар болған келіншектер мен дәрігерлерден үмітін үзген адамдар көп келеді. Алайда 17 метр тереңдіктен шығып жатқан бұл бұлақ 180 миллиард теңге жұмсалатын үлкен тас жолғасында жай шалшық су сияқты бағаланып отыр. 66 шақырымға созылатын үлкен айналма автокөлік жолы Әлмерек баба тарихи мәдени қорына тиесілі 3,5 гектар жердің 44 жүздігіне түседі екен. Шенеуніктер ғаламат жобаның құрылысы басталып кетті, әрі оған өзгеріс енгізу мүмкін емес дейді. Үкіметпен берілген бекітілген жоба құрылыс жұмыстар бастарында оны өзгерту ешқандай мүмкіншіліктер жоқ. Жердің құжаттары жоқ ол кісілердің. Кезінде Әлмерек бабаның басында бұл азаматтар пайда күніне айналдырған. Ал Жалтай Бектаева бастаған топтың айтар уәжі мүлде басқа. Егер де бұл жерге енді біздің айтқанымызға халықтың сұранысына бой бермей жол салатын болса, бірінші проектін сызған жігіттердің өздеріне өз қайтып кетеді. Одан кейін ол бұл жерден өткен жолдан қаншама авария болатын болады. Үлкен Алматы айналма тас жолы бұл жерге осы жылдың соңында жетіп қалуы мүмкін. Алматы облысының Қарасай, Талғар және Іле аудандарын басып өтетін алып тас жолдың құрылысын 4 жылда аяқтау жоспарланып отыр. Ләззат Ахметжан Оман, Данияр Жүсіпов, Информ бюро, Алматы облысы. Қарағандыдағы дауда жолға қатысты.
Құрылысы бір жыл бұрын басталған Қарағанды Астана автобаны үшін қайынды орман тиісті құжаттар әзірленбесе де оталатын болды. Бүгін халықтың наразылығын тудырған мәселенің соңғы нүктесі қойылды. Дегенмен жергілікті халық Қазавтожол компаниясы бастаған құрылыстың табиғатқа зиян келтіретініне сенімді. Соңғы бір жылдан бері талқылауға түскен қайынды орманда тура бір айдан кейін оталу жұмыстары басталмақ. 13 гектар жерді құрайтын алқаптың 38 шаршы, яғни 140 талағашына балта шабылатын болды. Желегі жайқалған алқаптағы қарағаш, қарағай, қайыңдар былтырғы жылы құрылысы басталған Қарағанды Астана тас жол үшін төбімен жойылады екен. Ал халық қайыңды тоғай жойылып кетеме деп алаңдайды. Неге орманға тиіспей салуға болмайды жолды? Түсінбеймін, бұл қайыңды орманды адамдар өз қолымен салды ғой. Аты Дардай автобан Пришахтинск ықшам ауданындағы қайыңды орманның тура ортасымен салынуы тиіс. Өйткені бұл жерде қосымша жолдар қарастырылмаған. Жол саласының мамандары жоспарды бекітпей жатып, автобан құрылысын 60 метрге дейін шегергендерін айтады. Соның өзінде қайыңды орманды кесіп өтпеу мүмкін емес дейді. Жаңа жолдың салынуына эколог мамандар да жаппай қарсы. Өйткені Қазавтожол компаниясында құрылыстың қоршаған ортаға зиян келтіретінін дәлелдейтін құжат жоқ дейді. Біз 2016 жылғы қоғамдық тыңдалымда бұл құжаттың қажеттілігін ескерткенбіз. Алайда хаттамада ол жайында мүлдем жазылмаған. Ал дауға қалған тас жолдың құрылысына жауапты Қазавтожол компаниясының өкілдері райынан қайтқысы жоқ. Орманның тек 2 гектар ғана оталатынын айтқан басшылар жұртты сабырға шақыртумен әлек. Бұл тек 38 шаршы қайыңды алқапты ғана құрайды, яғни ені 5, ұзындығы 8 метр. Қазавтожол компаниясының өкілдері 38 шаршыдағы тоғайдың орнына 4000 тал егіп, 1400 қайын отырғызуға серт берді. Бұл жұмыстарға 6 миллион теңге ақша жұмсалмақ. Ал ағаштарды толықтай қайта отырғызуға шамамен 23 миллион теңге ақша бөлінбек. Ал қайыңды алқап келесі айдан бастап оталады. Ал оған дейін құрылыс жұмыстарының қоршаған ортаға зиян келтірмейтіні жөніндегі құжаттар әзірленбек. Мейрамгүл Салқынбаева, Шалқар Алтынбеков, Информбюро. Қарағанды облысы. Миллиардтарға туған күнін тойлайтын, әр аймақтан қымбат-қымбат сыйлықтар қабылдайтын Астананың шарапатын, алайда қасындағы ауылдар сезін алмай жүр. Елордалықтар су ішеді, қасында тұрған біз құдықтан уы ішеміз деп ашынады. Ауыл деп Астананың іргесіндегі Қоянды елді мекенін айтып отырмын. Су түгілі жолда жоқ мұнда. Өгейдің күнін кешіп жүрміз деп, жан ұшыра шулаған жұрттың жанай қайына құлақ тұрып қайтқан әріптесім Гүлбану Аниятқызы. Тарқатып айтсын. Миллиардтарға 20 жылдығын тойлатып, әр аймақтан қымбат сыйлықтар қабылдап, сылаңдаған сұлу Астананың қасындағы ауылдар адам тұрғысыз. Міне Қояндының бір топ тұрғыны мұңдарын айтып шырылдап тұр. 3 жылдан бері құлықтан шыққан лай суды тұндырып, қажетіне жаратып отыр. Ауыз суға жарымай, Астанадан сатып әкеліп, ішіп отырған жұрттың билікке өкпесі жетеді. Тұндырып барып, саяқ жуғанға кейде су жоқ көзде адам, даже адам да ішіп отырсын. Балдар, жас балдар. Бәлінседен шық қойды. Панос ішке деді, басқа қылады. Со жағдаймен жүрге әзір, елдің бәрі ауырып. Қояндыда көшеде жоқ. Жолдары жаңбыр жауса батпаққа, қыс түссе қарға батып жатады екен. Титықтаған тұрғындар әсіресе 10 шақырым жердегі мектепке қатынайтын балаларға обал деп зар жылайды. Особенно қыстың күні қиын адамдарға. Даже өзім бір күн свидетель болдым. Мектеп таситын автобус ана жерді қисайып жан бастап жатыр. Ішінде мектеп балдары бар. Кейбір кезде автобус сынып қалады, сосын жаяу барамыз, сосын жаяу қайтамыз, машина тоқтатамыз, сосын аязда. Қорқынышты ма жол? Е, қорқынышты. Ит бар, ит көп, қуат адам. Көктемде керек болса екі аяқ киім жүреміз, бір резина сапап аламыз. Анау резинамызды автобусқа барғанда шешіп алып пакетке салып аламыз. Бұл не деген сұмдық? Әрине ауыл тұрғындарының азап төмірінен шенділердің хабары бар. Мәліметтерінше Қояндыдағы 21 ықшам ауданның 13-інде ауыз су құбыры жоқ, 3 шақырым жолғана асфальтталған. Елді мекенге су тартып, жол жүргізіп мектеп салуға қаржы мен уақыт керек. Жол 2019 жылы жасалса, мектеп 2018 жылы басталады деген сияқты. Су мен свет шеткі шағын аудандарда 2020-2021 жылдар болуы мүмкін.
Қояндыдағы бұл түйткілдердің тағы бір себебі үйлердің әлі заңдастырылмағаны дейді шенеуніктер. Сондықтан үйлерді түбіндегі тұрғындарға су жол азабын әлі де тартуларына тура келеді. Күлбану Ойнатқызы, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Ақмола облысы. Ауыл әкімдері қайтып байиды, жер сатып байиды. Қызылордада бір емес, екі бірдей парақор әкімге соттың үкімі шықты. Жаза бойынша енді олар өмір бойына жұмсақ креслоларын көрмейді. Шел ауданы Бидайкөл ауылының әкімі Қанатбек Қалиев жер телімінің құжаттарын реттеп беруге кәсіпкерден 50 мың теңге алған. Шенеунік бұған қанағаттанбай, одан бөлек тағы бір адамнан жер телімін жалға беру үшін 60 мың теңге алып жатқан жерінен ұсталған. Ал Қызылорда қаласы Белкөл ауылының әкімі Асхат Ибрагим жер арқылы оңай олжаға кеңелмек болған жерінде құрық ілініпті. Ол да кәсіп істеу үшін жер сұрап келген кәсіпкерден 500 000 теңге талап еткен. Сот үкімімен сотталушы Белкөл кентінің әкімі Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 366 бабының 3-ші бөлігінің 2-ші тармағымен кінәлі деп танылып, мемлекеттік қызметтерден жергілікті басқару ұйымдарда лауазымдарды атқаруға өмір бойына айыра отырып 10 500 000 теңге айыппұл салынған. Елімізде инсультқа шалдығып қозғала алмай қалған науқастар өздерінің ауру екендерін дәлелдей алмай жүр. Айтуларынша, денсаулықтарына байланысты жұмысқа жарамсыз болса да, тиісті органдар қоғамдағы статустарын мүгедекке ауыстырмай отыр екен. Сонда не жәрдемақы, не еңбегі ақы алмай отырған жандар не істеулері керек? Неліктен бірнеше ауыр диагноз қойылған науқастар комиссия тексеруінен сүріне береді? Әлде тиісті органдар олардың жағдайлары жақсарып кетеді деп ойлай ма? Морозия стою. Без прикрытия. Я сюда магниты ложу маленькие. 2016 жылы екі рет инсульт алып, сол жағы аяғын бас алмай қалған Менавара Ертіспаева мемлекеттен мүгедектік ала алмай жүргенін айтады. Таяққа сүйеніп әзер қозғалып жүрген келіншек екінші қабаттағы үйіне баспалдақпен жарты сағатта көтеріліп шығамын дейді. Осындай науқас адам қалай жұмыс істесін деген ол дәрігерлердің дұрыс диагноз қоймай жатқанын айтады. Психиатра прошла. Терапевта. Психиатр, терапевт көз дәрігерлеріне қаралып, жеңіл дәрежедегі ми инфаркті деген диагноз қояды. Мен сонда өз еркіммен қозғала алмай жүріп, қалай жұмыс істей аламын? Қандай табысқа күн көруім керек? Асан Бейсенбаев ауруханалардың табалдырығын тоздырып, мүгедектік алмай жүргендердің бірі. Өт қабы, көк бауыр мен ұйқы безінің 30% алып тастағандықтан өздігімен жүре алмай қалдым дейді. Бірақ медициналық кітапшада денсаулығымдағы кінәрат тізіліп жазылып тұрғанымен жұмысқа жарамсыздығын дәлелдей алмай жүргенін айтады. Далее там не рекомендацию на вторую группу. Алматыдағы диагностикалық орталықтағы дәрігерлер маған екінші топтағы мүгедек беру туралы кеңес берді. Біздің дәрігерлер олармен келіспейді. Сонда қайсына сену керек? Дәрігерлердің дипломды сатып алмағанына кім кепіл? Ал жауапты мамандардың сөзінше мүгедектік сұрап жүрген адамдар жұмыс істей алады екен, тіпті болмаған жағдайда жеңіл жұмыс тауып алуға кеңес беріп отыр. Согласна. Заң бойынша медициналық әлеуметтік сараптама өткізіліп, дәрігерлер шешім шығарған. Ол адамдардан мүгедектік белгілері анықталған жоқ, дәрігерлердің шешіміне сенбеуге еш негіз жоқ. Не жәрдемақы ала алмай, не жұмысқа жарамсыздықтарын дәлелдей алмай жүрген науқастар енді қалай күн көреміз дейді. Руслан Жасұланұлы, Данияр Темірғалиев, Информбюро, Солтүстік Қазақстан облысы. Астанада бүкіл жолдар жамалып, тегіс асфальт төселеді. Шенеуніктер келер жылдың соңына дейін елордада жөнделмеген көше қалмайды деп отыр. Сенейік, тіпті көлік апатын азайту үшін қалаға көтеріп тұрған тіреуішті түгелдей жанатын ақылды бағдаршамдар қойылмақ. Бүгін елорда әкімі Әсет Исекешев осылай деді. Жер кепкелі Астанадағы жол жөндеу жұмыстары тоқтаған емес, соның арқасында биыл 15 көшеге асфальт төселіпті. Жаңа жолдарды көрсеткен шенділер елордада шаңы бұрқырап, тас төселмей жатқан 150 жолдың барын айтады. Алдағы жылы әкім Әсет Исекешевтің тапсырмасымен қаладағы жаман жолдар түгелдей жөнделмек. Биыл біздің планымыз 50 көше. Келесі жыл әкімнің тапсырмасы бойынша біздер келесі жылдың аяғына дейін барлық шеттерде біздер асфальт салып бітіруіміз керек.
Елордада мынандай жарқыраған ақылды бағдаршамдар қойылған жерлерде бірде бір көлік апаты тіркелмепті. Өйткені діңгегінен бастап жанып тұрған бағдаршамдарды жүргізушінің де жүргіншінің де байқамауы мүмкін емес. Алайда ақылды құрылғының бағасы да қымбат екен. Шенділер халықтың қауіпсіздігі одан да жоғары. Сондықтан жыл аяғына дейін тағы 11-ін орнатамыз деп отыр. Екі айдың ішінде бір ДТП болған жоқ. Осы екі жер қойған жерімізге бір ДТП болған жоқ. Бұдан кейін Әсет Исекешев жаңа көпірдің құрылысымен де танысты. Әкім құрылысшыларға көшелердің бәрінде екі жолақ болуы керектігін тапсырды. Жолдың бірі велосипедшілерге, екіншісі жаяу жүргіншілерге арналмақ. Велосипедная дорожка будет прямо сюда. Бұдан кейін шенділер көшенің бәрін бейнебақылау арқылы бақылап отыратын орталықтың жұмысымен танысты. Әр жерге қойылған сергек жүйесінің арқасында елордада көлік апатынан көз жұмғандар былтырғыға қарағанда 35%-ға азайған. Осы бейнебақылаудағы видео арқылы 500-ден астам түрлі қылмыс ашылған. Жанар Жолтаева, Гүлбану Аниятқызы, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана. Айтпақша, еліміздің ең танымал эстрада жұлдыздары ең таңдаулы хит әндерді орындайтын әдмен әнші жобасы 31-ші арна эфирінде. 15 жылдық тарихы бар әдмен әнші биылғы маусымын ерекше шоу өтіп ұйымдастырған. Әсіресе Алматы қаласындағы концертке келген көрермендерді есеп жоқ. Жан күйерім дайын, ән күйерім дайын, аман болсын бабыр бір туған. Ашық аспан астында өткен керемет кеште 27 әнші ең үздік әндерді шырқады. Бұған дейін Атырау, Түркістан, Қызылорда қалаларында концерт өткізген әнмен әнші Алматы қаласындағы кешті барынша қызықты етуге тырысқан. Сапалы дыбыс, танымал хиттер, ең ел сүйіп тыңдайтын әншілер, көңілді жүргізушілер. Оның бәрі әнмен әншіде. Қызықты кештің толық нұсқасын 31-ші арнадан сенбі күні сағат 21:10-да тамашалай аласыздар. Халықтың сүйікті әншісі Мейрамбек Беспаевтың төңірегіндегі дау әлде басылмай тұр. Дегенмен сіз әншінің магистратура бітіргенде тұрған ештеңе жоқ қой, не бар дерсіз? Алайда кейбір зиялы қауым өкілдері оның ағылшын тіліне жоғары бал жинап, тегін грантқа өзі ие болды дегенге күмәнданады. Әріптесім Лаура Беғали елді шулатқан Мейрамбек Беспаевтың диссертациясының ғылыми жетекшісімен сұхбаттасқан болатын. Лаура, ел білмеген тағы қандай ақпаратты анықтай алдың? Армысыздар, ел-елді аралап концерт беруден қол тимейтін Мейрамбек небәрі 12 сағаттан аспайтын сабақ қалыпты. Сонда 2 күн ғана қалған сияқты. Ол мәліметті Еуразия ұлттық университетінің ректорына жолдаған хатымыздан білдік. Ал әншілердің басым бөлігі оқуға түсуін түсіп алып, сабаққа келмейтін болып шықты. Әнші Қайрат Нұртас та, Жанар Дұғалова да сабаққа келмегені үшін оқудан қуылған. Бұл жайында сәлден соң айтатын боламын. Күтіңіздер. Жаппай тегін грантқа таласқан әншілерге магистр атану не үшін керек? Сән бе, әлдене? Бұл ғылымға үлкен қиянат жасау. Мейрамбек Беспаев 2 жылда сабаққа неше рет келген? Қатысты мен айта алмаймын. Қайрат Нұртас, Жанар Дұғалова, Аша Матай сессияны сонда қалай жабады? Той қарыз болып қаласың, содан кел. Сабаққа келмей магистр атанғандарды прокуратура анықтаса, әншілерме жоқ әлде ректорат сотты бола ма? Келе эфирде Информбюро. Сонымен назар салыңыздар. Елдің ашы сынына іліккен Мейрамбек Беспаев, сенесіз бе? Диссертациясын 100 балға қорғап осындай мантия киген. Қалпағында киіп алайын. Ал жетекшісі философ, тағы да қайталап айтайын. Философ болса да Мейрамбек мәдениет танудан қорғапты. Мейрамбектен артық Алтынбек Қоразбаевты кім жаза алады деп халық шулаған еді. Бірақ бүкіл өмірін ғылымға арнаған академик, Беспаевтың ғылыми жетекшісі Ғарифолла есім әншіміз тақырыпты толық аша алмады деп отыр. Бірге көрейік. Шоу-бизнес өкілдері ректорлар мен проректорлардың тойында секеңдеп би билеп, ән айтса болды, оп-оңай грант иеленетін болған ба? Енді ұялдым, шыны керек, я маған көмектесіңші деген. Енді менің ойымша, егер де ондай заттарды айтсаң, онда қарыз болып қаласың. Фонограмма мен ән салып, эфирлерді жаулаған жұлдыздар қазақ ғылымына үлес қоса ала ма? Қазақ ғылымын әкеліп, тығырыққа тірейтін, оны банкротқа ұшырататын үлкен елеулі қауіп. Мейрамбек Беспаев расымен де грантта оқыды ма? Грантта оқыды.
ал концерт пен тойлардың гүлі Аша Матай оқуды қайтып бітірді. Ұйықтап қалған кездерім болады, ой, бұл апайым. Тегін грант пен магистратура оқығандардың қатарында хит әнші Қайрат Нұртас, Жанар Дұғалова да бар. Алдымен солардан бастайық. Қайрат Нұртас жақ оқыды. Жанар Дұғалова магистранттарын қатарын тізімді жоғы. Қайрат Нұртас 2014 жылы Еуразиялық ұлттық университетінің мәдениеттану мамандығы бойынша магистратураға түскен. Ағылшынша ән айтып бейне баян түсірген Қайрат магистратура емтиханында ағылшын тілін судай біледі дегенді көрсететін 85 бал алыпты. Бірақ Қайраттың ағылшыншасы туралы мамандар мынандай пікір айтқан. Произношение дейді ғой, өте нашар расында. Кейбір сөздерді түсінуге болады. Мысалы, you are my universe деп айтады енді. Сосын, for a long time деп айтады інісі. Кейбір сөздерді түсінікті. Ал былай жалпы алғанда не туралы айтып жатқаны түсініксіз. Қайрат оқуға түсуін түскенімен бітірер кезге таман кешенді емтиханға пысқырып та қарамай, оқудан бір жолата қуылады. Дегенмен бір жылдан соң қалталы әнші ақылы түрде оқуын қайта жалғастырып, 2017 жылы әуіпірім деп жүріп дипломға қол жеткізеді. Ал Еуразия ұлттық университетінің магистратурасына түскен әнші Жанар Дұғалова сабаққа жүйелі қатыспаған үшін биыл 6 сәуір күні оқудан шыққан. Қазақтың дүлділі көзінің ағы мен қарасы. Бір күн Таразда, бір күн Павлодарда, Атырауда, Лондонда, Египетте, концертте, теңізде, ұшақта жүретін. Отбасы мен Алматыда тұратын Мейрамбек магистратура оқыған 2 жыл ішінде небәрі 12 сағатқа жетпейтіндей сабақтан қалыпты. 12 сағат дегенді Еуразия ректораты камераға айтуға жүзі шыдамады ма, тек жазбаша жауаппен жіберіпті. Ал Мейрамбектің ғылыми жетекшісі әншіні телефон арқылы шақырып отырған. Соқтан әрине барлық сабақтарға толық қатысты деп мен айта алмаймын. Звондаған кезде келеді, сөйлеседі, отырады. Мен өзім бірінші рет диссертация туралы өзім кеңестерімді, ақыл кеңестерімді бердім. Сабақ беретін мұғалімдермен де сондай жұмыстар атқарылды. Академик Ғарифолла есім Беспаевқа өнердегі ұстазы Алтынбек Қоразбаевтың «Қазақ мәдениетіндегі орны» атты тақырыпты бекіткен. Алайда Мейрамбекке ғылым қол емес ау. Өмір бақи ұстазы болған Қоразбаевты қолы қаша алмапты. Жарты сағаттып мына түсіріп алып тұрып, өзі сөйлеп отырды. Содан кейін Алтынбек Қоразбаевтың барлық қырынан, енді көп қырынан келді. Мен енді Алтынбек Қоразбаев толық ашты деп айта алмаймын. Доцент Қуандық Шамахайұлы фонограммамен жұртты жалықтырған әншілердің ғылымға бөлінген грантты жеп, магистр, докторлыққа ұмтылу тенденцияға айналып барады дейді. Шын өте жақсы оқитын білікті осындай мамандардың жолын кесіп жатыр. Бұл қандай бұның зардабы болады? Бұл ғылымға үлкен қиянат жасау. Жаңағы ғылымға ешқандай қабілетсіз адамдарды әкеліп, оларға тек қана диплом беріп, сол арқылы сол қаншама білікті жастардың жолы кесіліп жатыр. Бірақ Мейрамбек өзін жерден алып, жерге салып сынағандарды іші тарлар деп есептейді. Мантиясын киген соң инстаграмға оларды сынап тұрып жазды. Актрисалық қол болмайды, әншілік жол болмайды деп топшылаған шоу-бизнес өкілдерінің басым бөлігі журналистика пұл болады деп бір-бір диплом құшақтаған. Олардың қатарында Мадина Садуақасова, Айгүл Иманбаева және Аша Матай бар. Олар грантта оқыған. Аша Матайдың бірінші мамандығы заңгер. Алайда әкесінің кеңесімен оқыған заң саласына аттап баспапты. Осыдан 3 жыл бұрын Қазақ ұлттық университетінің журналистика бөлімінде магистратура бітірген. Ректордан да, проректорлардан да қолдау болды. Себебі өздерінің кабинеттеріне шақырып, я қандай көмек керек дегенде, әрине ол кісілерге көп рахмет. Егер де ондай заттарды айтсаң, онда қарыз болып қаласың да. Сондықтан да одан аулақ болғанмын негізі. Той қарыз болып қаласың. Екі бірде жоғарғы оқу орнының диплом иесі Бүркіт болашақта әскери білім алуды армандайды екен, бірақ оған уақыт тапшы. Әнші де Қазақстан азаматы, олар да магистратурада оқуға құқылы. Бірақ халық, зиялы қауым олар тегін грантқа шын білімі мен ілігіп, ағылшыншасын анық тапсырып, күнде сабаққа қатысып жатса, еш сөз етпес еді ғой. Ал әнші қауымның кітапханада отырып, архив ақтарып жүргеннен гөрі концерт пен той-тойлаудан қолы босай ма? Менің айтып отырғаным ешқандай да үндеу емес, бірақ ештеңені білмеуде емес.
Бүгінгі айтпағымыз осы, жаңалықтармен таныстырған Мақсат Толықбай және әріптесім Ирина Евгеньева. Смотрите новости информбюро по будням в 20:00. Берегите себя и всего вам доброго. Алда демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Айымы жарық, күніміз нұрлы болғай.